Лесбос аралының 85 жастағы тұрғыны Нобель сыйлығына үміткер. Босқындар отбасында дүниеге келген әжей келімсектерге шексіз көмек көрсеткен. Оның бейгіні бүлдіршінмен өзімен қатарлас екі замандасын тамақтандырып жатқаны сәті бүкіл әлемге таралған еді. Кейуананың дархан көңілі басылымдарға шыққан суретінен анық аңғарылады. Осы ісі үшін әлемдік Нобель сыйлығына үміткер екенін естіген қария таңданысында жасыралмапты. Жомарт жанның бұл сыйлықты алуын Грекия академиктері қалаған. Сыйлықтан үміткерлер арасында босқындарды құтқару үшін суға еріксіз секірген 40 жастағы балықшы мен мигранттарға көмек беру үшін Рождество мерекесін Грекияда өткізген Голливуд әртісі Сьюзен Сарандонда бар. Бейбітшілік ең бас адамгершілік құндылықтардың бірі. Бұл жағдай Эгей теңізінің жағалауында көші-қон дағдарысы кезінде жиі көрініс алды. Мұндай құрбандыққа әр грек азаматы дайын.